Мемлекеттік сатып алулар порталында тендерлерге қатысасыз ба? Енді цифрлық тендерлік кепілдіктерді онлайн банктің жаңа ұсынымдық жүйесі арқылы оңай шығаруға болады. Ол үшін бас мәзірде өнімдер мен кепілдіктер бөлімін басыңыз. Ары қарай экранның сол жағында кепілдіктер бөлімін таңдаңыз. Экранның жоғарғы жағында өзіңіздің бейнеңіз бойынша үздік ұсынымдар көрсетіледі. Барлық ұсынымдарды көру үшін төмен қарай жылжып, тендерлер бойынша ұсынымдар батырмасын басыңыз. Өзіңізге ыңғайлы сатып алуды таңдап басыңыз. Таңдалған сатып алу деректерін көру үшін толығырақ батырмасын басыңыз. Мемлекеттік сатып алулар порталына тікелей сілтеме тендерге қатысу үшін жалпы мәліметтерді, лоттарды және құжаттаманы білуге көмектеседі. Барлық деректермен танысып, таңдалған сатып алудың сізге келетіні жөнінде шешім қабылданғаннан кейін онлайн банк жүйесіне оралып, кепілдік шығару батырмасын басуыңызға болады. Сатып алу нөмірі автоматты енгізіледі. Сізге тек ыңғайлы лоттарды таңдау қажет. Сатып алуда бір ғана лот болса, ол да автоматты енгізіледі. Барлық ұсынылған лоттармен танысып шығып, өзіңізге келетінін белгілеңіз де, таңдау батырмасын басыңыз. Жүйе барлық таңдалған лоттардың сомасын, кепілдікті және комиссияны автоматты есептейді. Ақша есептен шығарылатын шотты таңдаңыз. Цифрлық бланкілік тендерлік кепілдіктерді шығару үшін құжаттар автоматты жүктеледі. Оқып шығып, өз келісіміңізді растау үшін оларды жүктеп алыңыз. Барлық деректерді тексеріп, қол қоюға жіберіңіз. Алынған растау кодын енгізіңіз. Өтінімнің расталуын күтіңіз. Құттықтаймыз! Цифрлық бланкілік тендерлік кепілдік шығарылды. Енді сіз мемлекеттік сатып алулар порталында тендерге қатыса аласыз.